Сәлем достар, сіздермен бүгін Айжан. Сіздер сұрағандай линза туралы, қандай линза кию керек, қалай кию керек, киген дұрыс па, қалай сақтау керек, линзаға күтім керек, соның барлығын мен сіздермен бүгін бөлісемін. Ең алдымен, егер де сіздер менің арнамда бірінші рет болсаңыз, маған жазылуды ұмытпаңыздар, ал енді видеомызды бастаймыз. Алдын ала айтып кетейін, предысториясында. Мен өзім линзаны 5 жыл бойы киіп жүрмін, 10-шы сыныптан бастадым. Оған дейін кішкентай кезімнен бастап мектеп кезінде оқығанда мен очкимен жүрдім. Қазірде де очки киемін, қасымда менің өзімнің очкиім үйде киетін. Бұл негізі сіздер білесеңіздер, линза кие бастағаннан кейін очкиге үйрену қиынырақ. Мен далаға очкимен ешқашан шықпайды екенмін көзілдірікпен. Себебі өзімді жайсыз сезінем. Ең алдымен не үшін мен линза кие бастадым? Мен линзаны өзімнің дәрігерім, офтальмолог, окулист. Соған барған кезде 10-шы сыныпта мен очкиға негізінен тапсырыс бердім. Бірақ менің өте керемет дәрігерім, скобка емес, бай жақсы, керемет жақсы дәрігер, өзі Астанада ең, Астана Vision деген аты танымал клиникада көзімді қаралтқан болатынмын. Сол жерде маған дәрігерім, сен қыз баласың, неге очки киюдің орнына линза кимеске деді. Саған болады противопоказание, яғни онда ештеңе жоқ. Егер қаласаң, мен саған рецепт жазып берем деді. Мен әрине қуандым, бірақ басында білмедім қалай екенін. Себебі көбісі ойлайды, линза дегенде ол қандай материал, линза дегенде бірден бір стекло, осындай шыныны елестетесіздер да. Сосын мен біраз қорықтым, бірақ маған барлығын түсіндіріп берді. Сосын мен сіздермен бүгін бөліскім келеді. Линза өзі, қарасаңыздар, егер сіз ойласаңыз, линза көзді ауыртады деп, ол олай емес, мүлдем. Линза ол силикон секілді, өте жұқа, кішкентай силикон. Сондықтан сіз онымен көзіңізді жырып, онда ештеңе болмайды. Мысалға, линзаны аласыз, сіздермен бірге осындай контейнер береді. Қай көзіңізден линза алдыңыз, сол контейнерға саласыз. Сол көзіңізді екеуін ауыстыруға болмайды. Енді бірінші айтып кететін бір ережелерді нақты. Линза киер алдында міндетті түрде қолыңызды жууыңыз керек, сабындап тұрып. Линзаны дұрыс гигиена, сондықтан кішкентай балаларға немесе оған дұрыстап қарау керек. Себебі бұл сіздің көзіңіз, слизистая оболочка вашего глаза. Из-за этого нужно очень тщательно и бережно относиться, чтобы никакие микроорганизмы или же там микробы, не попали туда. Әртүрлі инфекциялар болуы мүмкін. Сондықтан бұған дұрыстап, саналы түрде линза кие бастау керек. Одан кейін линзаны киген кезде контейнеріңіздағы бүкіл су, жидкость бар ғой, солардың барлығын төгіп, ішін дұрыстап жуып, өзіңіздің комнатыңызға, яғни проветривать ететін жерге қойыңыз. Ваннада қалдырудың керегі жоқ. Ваннада қалдырса, бұл кетпейді және дымқыл болып тұрады. Ондай емес, сіз өзіңіздің комнатыңызға келіп қойыңыз, одан кейін сізге міндетті түрде мынандай жидкость салу керек. Бұл деген контактный линзаға. Ешқандай ішіне су құюға болмайды, краннан алынған таза су, кипяток. Нет. Рену деген бар. Негізі бұлар, білмеймін, қымбат бар, өте арзаны да бар. Мен өзім осы 5 жыл бойы осындай аквасофтты қолданам. Ренуды қолданым, бірақ маған онша ұнаған жоқ, жақпады. Жақпады дегенде бір өзінің бутылкасы да кішкентай, және де кішкентай бутылка, оның жартысы ғана толып тұр. Бір какой-то не очень. Лучше аквасофт алыңыз. Мысалы менде 350, одан да үлкендері бар. 500 ба, әйтеуір осылай өсе береді. Сондықтан оның ішінде мынандай өзінің контейнерлі бар. Линзаны кешке келесіз, шешесіз, одан кейін ішін толтырасыз мына жидкостьпен, және линзаңызды солай шешіп қалдырасыз. Осының ішінде дымқыл болу керек линза әрқашанда. Келесі бір ереже, үшінші делікті. Бұл жатар алдында, душқа түсерде, ондай барлық жерде линзаны алдын ала шешуіңіз керек. Себебі менде бір күні болды сондай случайда. Менде ерініп, линзамды шешкен жоқпын, ұйықтап қалдым. Келесі күні тұрғанда, шын айтсам, мен қуанып тұрдым. Себебі ойладым, мен көзім көре бастады. Көзім емделіп кетті, мен зрение мое вернулось деп, бірақ оның барлығы на время, пока я не осознала, что это у меня линзы. Егер сіз бір орынға ұзақ қарап қалсаңыз, линзаңыз кейде құлап қалуы мүмкін, себебі ол
дымқыл влажный болып тұру керек әрқашан. Сондықтан сіздерге зрачок дейік та, мынау зрачок, и мына жерде сізде линзаңыз тұрады. Егер мынау деген сухой болып тұрса, линза енді оған жабысып тұру керек қой бірдеңкеге. Сіз жұмбайсыз көзіңізді. Сондықтан мынау өзі бүйтіп орнынан қозғалып сондай болады ондай. Это как бы это естественно. Егер сіздер Астанада тұрсаңыз, где очень ветрено, жел күнде соғып тұрады, авизор комфорт осындай капли для линз көзіңізді дымқылда ұстау үшін арналған. Немесе мынау мен айтам, это как слезинка, сіздің жасыңыз секілді. Линзаның түрлері көп. Біреулері жай көзді үлкейту үшін, немесе түсін өзгерту үшін әртүрлі линзалардың түрлері көп. Оларға да осындай дұрыстап күтім керек. Қолыңызды таза ұстау, гигиенада осындай жидкостьтермен толтыру керек. Ол, шын айтсам, линза басында шешкенде, кигенде біраз қиын болса да, соңында вы просто будете это на автомате делать. Өзіңіз байқамайсыз, қашан линза бұл тісіңізді жуған сияқты, бір автоматпен шешесіз, кезіңіздік ауыртпайды. Негізі жақсы. Ал енді мен сіздерге линзаны қалай кию керек, шешу керектігін көрсетейін. Мен бірінші әрине қолымды жуып келем. Мен келдім, қолымды жуып алдым. Егер сіздер немесе қорқып бірдеңеге тұрсаңыз, қорықпаңыздар, немесе если вам неприятно, то не знаю, өшіре салыңыздар. Егер қатты қорықсаңыздар, ешкімді қорыққым келмейді, бірақ мен де мына жерде айна, сосын қараймын. Негізі линзаның шешер алдын ала айтып қойғайын, мен де мына жерде қателік жасап жатырмын, бүкіл макияжыңызды сүртесіз. Бірақ мен қазір макияжымды сүрте алмаймын, сондықтан макияжбен линзамды шешуге тура келеді. Ең алдымен қолыңыз таза, контейнерді дайындап қойдыңыз, аштыңыз, одан кейін, ну как я делаю, да, просто мынау саусақпен қорықпаңыздар. Көзіңізді жайлап төмен түсіресіз де, мына қолмен линзаны аласыз. Все? Линза қалай? Вот так он выглядит. Давайте мен кішкене сулап жіберейін. Беру жидкость. Үстіне құямын. Кішкене шайлап жіберсін. Ой. Окей, как выглядит линза? Вот. Міне осындай кішкентай. Ол, вот, сіздерге айтқым келетіні, бұл немес стекло сияқты ондай емес, міне силикон, кішкентай простой силикон. Он может там вот так поворачиваться. Он очень легкий. Короче, вообще easy. Аламыз да оны контейнерға саламыз. Келесі көзімізде де тап сондай. Мен өзім осы бір көзімді кішкене төмен түсіремін де. Все. Екеуін де алдым. Теперь я без линз. Одан кейін так я с очками. Негізі мына очки мен тек қана ата-анам бар кезде немесе отбасым ғана жақындарым көреді, осы очкимен ешқашан далаға шықпаймын. Ал енді линзаны қалай кию керек? Линза кигенде айта беремін, осылай қолыңызды жуыңыз, сабындап. Оң көзден шештім, мен күнде оң көзден бастаймын. Шешкенде де, кигенде де өзіңізге сонда ыңғайлы болады. Линзаны аламыз қолымызға. Мына осылай. Одан кейін то же самое. Мысалға, вот этим пальцем. Все. И екінші көзді. Берем. Я справилась. И если хотите, конечно, можете там покапать. Easy, guys, easy. Осы достар, егер де сіздерге қызық болса, линза туралы тағы қандай сұрақтарыңыз бар. Линзаның фирмасы бұл өзіңізге байланысты. Бұл негізі бір финансовый да ақшаға байланысты. Линзаның срок годности, яғни өзінің срок годности бар. Кейбіреулері 3 айға дейін, кейбіреулері 1 жұма, кейбіреулері даже 1 күн киетін және лақтыратын линзалар бар. Мен өзім 1 айға аламын. Немесе кейде тапсам 3 айда алып тұрамын. Срогы өткесін, оны лақтыру керек, оны киюге болмайды. Рубрикалар жасағым келеді, өзіме қызық, осындай сіздерге өзім бөлісетін, бір денсаулық сияқты келесіде. Осы денсаулық сияқты осындай рубрикаларымда мен өзім тіс дәрігеріне оқып жатырмын, сондықтан неге тіс туралы бірдеңке дұрыс және қызықты информация айтпасқа.
ең бірінші мен тісті қалай дұрыстап және де тіске күтім туралы айтатын боламын. Егер де сіздерде бір сұрақтарыңыз болса сол тақырыпқа байланысты, чтобы я заранее знала, да, на что определенно концентрироваться, то менің төменде комментарийіма жазыңыздар, барлық сұрақтарыңызды оқимын. Сіздермен бүгін болған Айжан, жарқын, жақсы күндерде кездескенше денсаулықтарыңызға қараңыздар. Жақсы көремін бәріңізді. Пока.